Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодармада Марат Жақсылық. Көк байрақты бір реттік заттарға қолдануға болмайды. Министр Ақтоты Райымқұлованың айтуынша, мемлекеттік рәмізді лицензиясы бар компанияларға шығара алады. Сәйкесінде заң жүзінде рұқсат берілген кәсіпорындар шығарған туды елтаңбаны сатып алуға болады. Естеріңізге сала кетейік, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мемлекеттік тудың қолдану аясын кеңейтуді қолдайтынын білдірген еді. Ал қарашаның 27-сі күні мемлекеттік ту және елтаңбаның бейнелері мен гимнның мәтінін пайдалану қағидалары өзгерістер енгізілді. Енді мемлекеттік туды жеке және заңды тұлғалар ғимараттарда, оның ішінде балкондарда және салтанатты шараларда өткізілетін орындарға ел азаматтарының жетістіктерін қолдау мақсатында пайдалана алады. Жеке тұлғаларға осы қағидаларға енгізілген өзгерістерге сәйкес Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын бір қабатты және немесе көп қабатты ғимараттарда экстерьерлі нұсқада орналастыру кезінде ғимараттың сәулет ерекшеліктеріне қарамастан пайдалану мүмкіндігі беріледі. Бұдан былай жеке тұлғалар ғимараттарда орналастырылатын Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын тәуліктің қараңғы уақытында жарық құралдарын қолданбай пайдалана алады. Жалпы алғанда жоғарыда көрсетілген өзгертулер еліміздің мемлекеттік туының қолданылу аясын едәуір кеңейтеді. Оның қоғамдағы патриотизм рухын нығайтуға бағытталған. Орталық сайлау комиссиясы Ақжол және Адал партияларының алдағы мәжіліс сайлауына түсетін кандидаттарын тіркеді. Әрбіріне куәлік берілді. Орталық сайлау комиссиясы мүшесі Асылбек Смағұловтың айтуынша, Ақжол партиясының партиялық тізімінде 38 адам, ал Адал партиясының тізімінде 16 адам бар. Сайлау комиссиясы уәкілетті органдармен бірлесіп, мәжіліс депутаты болып сайлану үшін партиялық тізімге енгізілгендердің конституция мен сайлау туралы конституциялық заңның талаптарына сәйкестігін тексеріс жүргізген. Санаулы күндерден соң ел егемендігінің 29 жылдығы атап өтіледі. Осындау қастерліде қасиетті мереке қарсаңында жер-жердегі жетісулықтар ақжарма тілектерін айтып, құттықтау жолдап жатыр. Өзіміздің егемендігімізді алып, алдымызға ел болып, жұрт болып, ауыз бірлігіміз асып, қарттарымыз қуанып, қыз-келіншектер қуанып, міне осындай жақсы дәрежеге жетіп отырмыз. Егемендіктің арқасы ғой, осындай дәрежеге. Сол енді жастарға мыңда бір рахмет, осындай егемендік алып берген. Тәуелсіздік келді қасиетті мереке, ұлда ұлық мереке. Сондықтан жерлестерімді, жетісулықтарды шын жүрегіммен, тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Аспанымыз айлы болсын, қазанымыз майлы болсын, тұрмысымыз жайлы болсын, төрт түлігіміз сайлы болсын, ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын. Енді Талдықорғанда бұрын соңды жасалмаған ота жасалады. Жылына 300-400 операция жасауға мүмкіндік бар. Ол үшін шетелдік қажетті құралдар сатып алынды. Арнайы маманмен келісім шартта бар. Тіпті кәсіби маманның шеберлік сағаты өтті. Ноу-хау әдістемесін қалалық көпсалалы аурухана дәрігерлеріне Нұрсұлтаннан келген жоғары санатты маман Ермек Иманғалиев көрсетті. Талдықорғандық дәрігерлер мұрын құлақ қуысы мен таңдайға ота жасау тәжірибесін кәсіби мамандардан көрді, білді. Енді алдағы уақытта көпсалалы ауруханада дәл осындай операциялар өңір тұрғындары үшін тегін жасалады. Ол үшін қажеттінің бәрі бар. Біздің клиникада күнделікті операцияға өткізуге біз дайынбыз. Оған барлық жағдай бар. Бірінші оборудование, ең қазіргі современный оборудование алынды. Оның бірі видеостойка, екіншісі микрохирургиялық керекті жабдықтар. Үшіншісі дайын маман. Қазір ол кісінің өзінің оқытушысы, мұғалімі, ұстазы сол бірге жасап, бірінші жаңа операцияны бірге өткізейін деп жатыр.
Кәсіби дәрігер Ермек Иманғалиев заманауи технологияның мүмкіндігін барынша ашып көрсетті. Әріптестеріне түсіндірді. Операция барысы тікелей конференция залында монитордан көрсетілді. Айта кетейік, мұндай операция Алматы өңірінде алғаш рет өтті. Бұл тәжірибе енді жергілікті мамандардың кәсіби деңгейінің өсуіне ықпал етері анық. Және аймақта сапалы медициналық қызметтің өсуіне серпін береді. Запланировано 3 операции. Жоспарлы 3 операцияны бүгін жасаймыз. Бірі есту қабілетін ретке келтіруге ықпал етеді. Жаңа микроскоппен жасалады. Қалған 2 ота мұрынға эндоскопиялық стойкамен. Бұл эндоскопиялық стойка бұрынғы оталарға қарағанда бұл мала инвазивті. Науқастар мүмкін 3 күн жатады ауруханада, мүмкін 5 күн жатады. А бұрынғы егер традициямен жасайтын болсақ, үлкен разрез жасау керек, доступ ұзақ болады. Сол үшін бұл оборудованияның мақсаты халыққа жақсы көмек көрсету және тез сауығып шығып кетуіне көмектеседі. Білім мен білікті арттыру дәрігерлер үшін тек тәжірибемен келеді. Мұны өңірдегі денсаулық сақтау басқармасы жақсы біледі. Сондықтан дәл осындай шеберлікті шыңдайтын конференцияларды өткізуді әдетке айналдырған әлі де жалғасады. Меруерт Қыдырбайқызы, Руслан Нұрмұхамбетов, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Жедел жәрдем қызметіне қоңырау бармайды, барса да жауап жоқ. Жетісулық тұрғындарының бірен сараны осылай орталық жұмысына шағымданып отыр. Бұл келеңсіздікті мамандар жоққа шығармайды. Аталған проблеманы кейбір телефон модельдермен байланыстырады. Мәселен, Қытай өндірушілерінің ұялы телефондары тұтынушылары 103-ке хабарласа алмайтын көрінеді. Мән жайды тілшіміз Мәдина Берікқызы біліп қайтты. Аружан Сарғытпаева Талорғандағы хутор аталып кеткен шағын ауданда тұрады. Бірде үйдегі әпкесі ауырып, жедел жәрдем шақыртпақ болады. 103-ке хабарласып, байланыс алмапты. Менің телефон моделі Huawei болады. Осыдан 2 күн бұрын біз әпкем ауырып, жедел жәрдем шақыртқан болатынбыз. Бірақ та 103-ті тергенің өзінде оған түспей тұрды. Сон біз түсінбедік, неге бармайды, неге алмайды депші. Одан кейін біз көршілерден айтып тауып, нелер, медсестралар, сонымен жедел көмек көрсетілді. Бір қызығы, біраз уақыт өткеннен кейін өздері хабарласты. Ал бұл облыстық жедел жәрдем диспетчер орталығы. Мұнда науқастар қоңырауы қабылданып, қажетті медициналық көмек бригадасы жөнелтіледі. Тәулігіне орта есеппен 3000-ға жуық қоңырау түседі. Операторлар әр тұрғынға 75 секундта қызмет көрсетеді. Жалпы 103-ке түскен қоңыраулардың барлығы мына электронды тақтайшаға жарияланады. Мониторинг жүргізіледі. Қатарында хабарласа алмағандар да тіркелген. Жүргізілген сараптамаға сәйкес басты себеп мынада. В свою очередь хочу сказать, таких звонков не дозвонишься очень мало. Бізге хабарласа алмағандар өте аз. Олар Қытай өндірушілерінің Xiaomi, Huawei, ZTE, Meizu сынды ұялы телефондарынан қоңырау шалады. Сондықтан бізге хабарласа алмайды. Нақ себебін мамандар айтпаса, біз түсіндіре алмаймыз. Бірақ орталықтандырылған жүйемізге артынша хабарлама түсіп отырады. Біз үлгергенімізше олармен хабарласудың амалдарын жасаймыз. Мұндай телефон модельдерін қазір тізімдеп жатырмыз. Жедел жәрдем станция қызметкерлері қазір бұл мәселені шешу үшін келіссөздер жүргізіп жатыр. Мамандардың айтуынша, осындай жағдайға тап болсаңыз, жедел жәрдем қызметін 2 жолмен шақыртуға болады. А службу необходимо вызывать через 112. 103 нөмірі алдына 9-ды теріп хабарласуға жет. Сонда бізге қоңырау түсет. Егер ондай жағдайда да хабарласа алмасаңыздар, 112-ке звондауға жет. Олар автоматты түрде жедел жәрдем қызметімен байланыстырады. Жалпы диспетчерлік орталықта тәулігіне 25 адам жұмыс істейді. Олар облысының электронды картасын пайдалана отырып, халыққа қызмет көрсетеді. Медициналық көмекке мұқтаж азаматтарға жақын маңдағы жедел жәрдем көлігін жөнелтеді. Алғашқы көмек науқастың жағдайына байланысты белгіленген уақытпен барады. Мадина Берікқызы, Гүлмира Темірғалиева, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Алақандай ауылдағы кептеліс. Іле ауданы Ашылы ауылына кіреберісте күнделікті көлік тығыны болады. Жұрт жұмысқа жарты сағаттап кешігеміз дейді. Майы қызметкерлері өз қолдан келгендерін жасағанымен мәселе шешілмей келеді. Неге? Тілші тарқатсын. Бұл Алматы қаласынан Ашбұлақ ауылына кіреберістегі жолайрық, яғни төрт көшенің қиылысы. Мына менің оң жағыма Түймебаев, Жәпек Батыр, ары қарай Шапай ауылдарына кететін жол болса, мына менің артымда тіке кететін Жомарт, Береке, Ашбұлақ ауылдарына кететін жол тұр. Ал ертелі кеш осында тұрғындар жол жиектеріне тұрады да
такси ұстайды, сөйтіп бұл жерде ағы-жыға кептеліс орнайды. Бұл кептеліс неге орнайды дейсіз ғой? Ашшыбұлаққа қарай созылып жатқан елді мекендермен саяжайлар жетерлік. Кейбіріне қоғамдық көлік бармайды. Жолайрықтан түсіп қалған жүргіншілер ертелігеш көші ғилысына тұра қалып такси тоқтатады. Тоқтаған көлік пен адам қарасы көбейген сайын тар жолда ығы-жығы кептеліс басталады. Бәрі қалықта тұр. Кешке келсең де пробка, азанда шықсаң да пробка. Затасикса, все. Аялдама жоқ, осылай міне таңертен кептеліс болады. Жұмысқа шығатын болсақ, қалаға шығатын сияқты бір сағат бұрын шығып аламыз. Ауылдан ауылға жету үшін бір остановкадан бір остановка жарты сағат тұрады. Тұрмасын болса енді қайыққа барамыз мысалы. Бірде остановка жасап берсін бізге, ана жерде елім мына жақта тұратын қылды. Жолайрыққа таксилер тұрмау үшін арнайы жол белгілері қойылыпты. Май қызметкерлері де ертелігеш келіп, заңсыз тоқтаған көліктерге ескертпе жасап, жол қозғалысын реттеп әбігер. Алайда мәселе түбегейлі шешілмей отыр. Осы көлік кептеліс болмас үшін арнайы тоқтауға болмайтын знак қойып қойған. Сол бойынша біз жұмыс істейміз. Жүргізушілерден сұраймыз, осы жерге тоқтамасын, кептеліс жасамасын. Светофор қойылса жақсы болады. Мына жерде кептеліс болмайды деген ойдамыз. Иә, алдымен бағдаршам керек ақ дегенмен мәселе мұнымен түбегейлі шешілмейтін көрінеді. Себебі мұнда неше жүздеген жаяу жүргіншіге арналған арнайы аялдама атымен жоқ. Сондықтан қоғамдық көлік пен таксилер қыстың көзі қырауда үйін асыққан жолаушыларға тоқтамасқа шарасыз. Алайда заң бұзушылық тудырып, айыппұл арқалап жатқандары да бар. Енді бұл мәселеге салмақпен қарап, аудан басшылары назарға алып, оң шешімін тауып берсе дейді ауылдықтар. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Бизнестегі бикеш Қазақстанда әйел кәсіпкерлердің экономикасындағы үлесі артып келеді. Жұмыспен қамтылған тұрғындардың 49% қыз-келіншектер. Олар білім, денсаулық сақтау, сауда сынды салаларда еңбек етеді. Осыған қарамастан ауылдық жерлердегі әйелдердің ерлерге қарағанда артық жүктемесі көп, аз жалақы алады. Осы олқылықты оңалтуда Біріккен Ұлттар Ұйымының әйелдері құрылымы Шырғанақ ауылының енді кәсіп бастаған қыз-келіншектеріне ноутбуктер, бір жыл бойына қызмет көрсететін интернет пен роутерлер алып берді. Ондағы мақсат ауылдағы әйелдер мен қыздардың цифрлық сауаттылығын дамытуға үлес қосу. Сондай-ақ пандемиялық дағдарыс кезінде әлеуметтік жағынан осал әйелдерді қолдау. Салтанатты рәсімде Біріккен Ұлттар Ұйымында әйелдер құрылымының жоба менеджері Гүлнар Смайылова мен Кеген ауданы әкімі сөз сөйледі. Талғат Байелилов COVID-19 жағдайында ауыл әйелдерін қолдаған үшін аталмыш ұйымға алғыс айтып істеріне табыс тіледі. Жалпы жоба аясында Алматы мен Ақмола облыстарында 68 әйелге қолдау көрсетіледі. Ауыл шаруашылығы жаңағы аздаған малымыздың өнімдері бар, құрт майымыз бар, қымызымыз бар. Жазда соны сатып, ауылда күн көріске айландырамыз. Енді мына ноутбук беріп жатсыздар, осы арқылы біз соны жарнамалап жан жаққа. Жақсы бағада өткізіп деген сияқты сондай жұмыстар атқарсақ па деген ойымыз бар. Мен өзім көпбалалы анамын, үйімде жаңағы мүмкіншілігі шектеулі балам бар. Осы ноутбуктың соғанда пайдасы тиеді деп ойлаймын. Менің 4 балам бар, көпбалалы анамын. Үлкен көмек, жаңа жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Біздің ауыл негізі мал шаруашылығымен айланысады, бірақ басқа да идеялар өте көп. Сондықтан бір жылдан кейін нәтижесін көресіздер деп ойлаймыз. Талдықорғанда ниет қайырымдылық қоры 10 отбасына көмек көрсетті. Бұл қор жомарт жандардың мұрындық болуымен құрылған. Тәуелсіздік күні қарсаңында жағдайы төмен және көп балалы отбасыдан шыққан балаларға қыстық киім кешек үлестірді. Оны қалалық жұмыспен қамту бөлімінің қызметкерлері таратты. Жалпы қайырымдылыққа бөлінген қаржы 7 миллион теңге. Яғни жыл соңына дейін 3 кезеңмен жалпы 65 отбасы мүшелері киім кешек үлестіріледі. Үйде ұйымдастырушылар. Айта кетейік, жұмыспен қамту бөлімі ниет қайырымдық қорының арасындағы ынтымақтастық меморандум бір жылдан бері жалғасып келеді. Көп балалы анамын, 5 балам бар. Алғысым шексіз, бүгін 5 балама киім кешекпен қамтамасыз етті. Ниет қайырымдылық қорына рахмет. Көп балалы аналарды еске алып, осылай қайырымдылық істеп жатқандарына. Алғысымыз шексіз. 2019 жылы 2 марте
біз көп балалы аз қамтылған отбасыларға және мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларына киім-кешек беріп көмек көрсеттік. Ниет қоғамдық қормен әрі қарай бірлесе жұмысымызды жалғастыра береміз. Сонымен қатар қазір бізге басқа қоғамдық қорлардан да көп көмектер көрсетіледі. АКШ-та тағы да жұмбақ монолит табылды, ал Ұлыбританияның су тазарту станциясында жарылыс болды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Бұл жолғы металды кесек Атаскадеро қаласындағы Пайн тауы басынан табылған, тот баспайтын болаттан жасалыпты. Биіктігі 3 метр, ені шамамен 46 сантиметр, салмағы 90 келі тартады. Әзірге оның қалай және қашан пайда болған белгісіз. Еске салсақ, өткен аптада Юта штатында дәл осындай монолиттің пайда болғаны хабарланған. Артынша осыған ұқсас монолит Румыниядан да табылды. Бірақ жұмбақ кесек кейін жоқ болып кеткен. Ұлыбританияның Бристоль қаласы маңындағы ағынды суды тазалайтын станцияның бірінде жарылыс болды. 4 адам қаза тапты, тағы бір жұмысшы жарақат алды. Апаттың айтқыштар сақталатын қоймада болған. Әзірге оқыс оқиғаның себебі белгісіз, бірақ полиция жарылыстың лаңкестікке еш қатысы жоқ екенін мәлімдейді. Оқиғаға қатысты тергеу әлі де жүріп жатыр. Таиландтың оңтүстігінде толассыз жауған жаңбырдан тасқын басталды. Бірнеше мекенді су басып жатыр. Табиғат апатынан 500,000-ға жуық адам зардап шегіп, 5 адам қайтыс болған. Тұрғындар тасыған су белуарға дейін жететінін айтады. Қазір апат аудандарында іздестіру-құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Өмірсерік Өмірғали, Жетісу телеарнасы. Жетісу кітапханасы тағы бір туындымен толықты. Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу университетінде Ильяс Қара сөз шебері атты оқу құралының тұсауы кесілді. Салтанатты шара Жансүгіров тағылымы атты республикалық ғылыми тәжірибелік онлайн конференцияда өтті. Кітапқа ақынның проза саласындағы бұрын соңды жарияланбаған туындылар енген. Дерек көздері Мәскеу, Санкт-Петербург, Нұр-Сұлтан, Қызылорда қалаларындағы мұрағаттардан алынған. Тың зерттеудің авторы Мұратбек Иманғазинов, Ильястану ғылыми практикалық орталығының меңгерушісі. Айта кетсек, аталмыш орталықтың ғалымдары бірнеше жыл ақынның қамтылмаған қырларын қарастырып келеді. Әдеби классиктің 125 жылдығын арнап энциклопедия мен 20 томдық кітапты шығарған. Болашақта әлі де бізде жоспарларымыз бар. Ильяс Жансүгіровтің мемлекеттік архивте 15 папкасы бар. Сол папкасының ішінде әлі де халыққа жетпей жатқан, жалпы оқырмандарға жетпей жатқан еңбектері бар. Ол еңбектер әсіресе төте араб жазуымен жазылғандықтан кезінде кеңес дәуірінде қолға алынбай қалған. Әскерге енді алынған жас сарбаздар оқу жаттығудан өтті. Қапшағай гарнизонының десанттық шабуылдау күштерінің жаттығу полигонында 400-ден аса әскери оқ атумен және бронетранспортермен жүгіру тапсырмаларын орындады. БТР мен сынақ бұл мерзімді әскери қызметтегілердің тиімді жалпы әскери дайындық курсының соңғы кезеңінің бірі. Жаттығу алаңы тап ұрыс алаңы іспетті. Жас сарбаздардың бронды техникамен бетпе-бет келген кездегі қорқынышын жеңуге мүмкіндік береді. Сынақ алдымен тікенекті сымдарға әлінбей өтуден басталды. Шапшаң қимылдап мұнда олар ептіліктерін көрсетулері керек. Келесі тұтқиылдан келген жау көлігіне тойтарыс беру, салмағы ауыр бронды көлік үстерінен баса өткенде жауынгерлердің жүректілігі де сыналмақ. Оқу жаттығу кезінде оқ дәрілерменен атамыз және түтіндермен және осыларды қолданған кезде химиялық киім, газ тұмшықтарымен, қару жарақпен өзіндерін жауынгерлік ретінде сезіне біледі. Осы дайындықтан кейін жас жауынгерлер өзінің әскери антын қабылдайды және жауынгерлікті қалыпқа келтіріледі. Жаттығу сабағы қауіпсіздік шаралары мен санитарлық нормалардың қатаң сақталуымен өтті. Сарбаздар жаттығу гранатасын окоптан ұрыс машинасына лақтыру стандарттарын орындады. Оқ атудың алғашқы тактикаларында меңгеріп алды. Олар ұрыс алаңына шықпас бұрын атыс қаруларының тактикалық, техникалық сипаттамаларын психологиялық дайындықты зерделеуге арналған сабақтар өткізілді. 32-163 әскери бөліміне шақыртылып, сонда борышымды өтеп жатырмын. Бүгінгі сабақ БТР-дің, жаудың БТР-ін жою тәсілдерін үйрендік. Мен окопқа жатқан кезде өзімді мықты және рухты сезіндім. Мен жауынгер достарыма сенемін. Біздің рухымыз жоғары, намысымыз биік.
Бір күндік сынақ соңында нәтижелер шығарылып, үздік жауынгерлер анықталды. Айта кетейік, мұндай шынықтыру сабақтары әр ай сайын өткізіліп тұрады. Біріншіден сарбаздарды мықты рухты етіп дайындауға мүмкіндік берсе, екіншіден техникалық базаны оқып білудегі білімдерін арттырмақ. Камшат Мухамеджан Қорғаныс министрлігіне қарасты Қапшағай гарнизоны баспасөз қызметінің көмегімен Жетісу телеарнасы. Алматы облысында үлкен теннис жақсы дамып келеді. Қазіргі күні өңірде бұл спорт түрімен 900-ден аса адам тұрақты айналысады. Оның 100-ге жуығы Талдыран қаласының тұрғыны. Дайындық өткізетін алаңдары стандартқа сай, жаттығуы да тегін. Дегенмен елдегі карантинге байланысты дайындық кестесіне бірқатар өзгеріс енген. Талдыорғандық теннисшілердің дені Жетісу теннис орталығында дайындалады. Елдегі эпиджағдайға байланысты қазір мұнда қауіпсіздік шаралары бірінші орынға шыққан. Әр топтағы оқушылар өзара 3-4-ке бөлініп шеберлігін сынайды. Олар жаттығуға келгенде дене қызуы тексеріледі. Залалсыздандыру сұйықтығын қолға себу міндеттелген. Бір кортқа екі спортшыдан дайындалуға болады. Және де енді біз енді мына ол ересек спортшылар, ал енді мына кішкентай спортшыларға біз мына кордымызды, үлкен кордты тағы да екіге бөліп, бір кордқа және төртке дейін кішкентай спортшыларымызды ойнатып, осындай оқу-жаттығу жиындарын өткізіп отырмыз. Жетісу теннис орталығы апта сайын залалсыздандырылады. Сонымен қатар мұнда әр айдың басы санитарлық күні болып жарияланған. Бұл бойынша ойын залының әрбір бұрышына тазалық жұмыстар жүргізіледі. Айгерім Молдыбаева облыстағы тәжірибелі жаттықтырушылардың бірі. Қауіпсіздік ережесін қатаң сақтап шәкірттерін дайындап жатыр. Жаттығу уақыты 1,5 сағатқа созылады. Карантин кезінде теннисшілердің спорттық бабын жоғалтып алмауына күш салудамын дейді. Қауіпсіздік шараларын сақтай отырып, әр топта 3-4 баладан ойнап жүр балаларымыз. Келесі жылдан бастап жарысқа шығамыз деген бір ойымыз бар. Үнемі дайындық үстінде болғандықтан балалардың деңгейі түскен емес. Еңлік Жасұлан 10 жаста, тенниспен айналысқанына 4 жыл. Осы уақыт аралығында түрлі деңгейде өткен жарыстарда топ жарып жүлдегер атанды. Мамандар оның жолына үмітпен қарайды. Індет сейіліп, елдегі эпидахуал тұрақтанса, Еңлік ел чемпионатына алғашылардың бірі болып баратындардың тізімінде. Сонымен қатар жүлдеден үміткер де осы қыз. Мен 6 жасынан бастап тенниспен қатысып жүрмін. Мен қалаларға барып жүргем, Алматы, Қызылорда, Атырау қаласында ойнап жеңіп жүргемін. Менің мақсатым үлкен теннисшілер сияқты мықты болып жеңіске жеткім келеді. Бапкерлер де жаттығу барысында бетпердесін шешпеуі тиіс. Бұл спорт мекемесінің ережесіне бекітілген. Басты талап қауіпсіздік шараларын сақтау. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, айтар ақпарат осы. Эфирде жүздескенше аман болыңыздар.